Қайырлы таң баршаңызға, қымбатты менің барлық достарым! Бүгінгі жаңа күндеріңізге сәттілік тілеймін. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыз. Менің әр таңым әрқашанда таңертең тұрғаннан кейін осындай екі бокал қайнаған жылы су ішумен басталады. Жылы суды біздер не үшін ішеді екенбіз? Яғни күнде жылы суды ішуді дағдыға айналдыруға тиіспіз, өйткені бұл жылы су біздің ішкі құрылысымыздың барлығын таңертеңгісін тұрғаннан кейін жуып шайып шығуы тиіс екен. Одан кейін біздің компанияда, білесіздер, өте тамаша табиғи өнімдер бар екендігін. Мінекей, мен таңертең тұрғаннан кейін мынадай бізде эликсир деген өнім бар, тіршілік эликсирі дейміз, эликсир молодости, долголетия дейміз. Осы эликсирдің мынадай бір қасығын мынадай шай ішетін чашкама салып, жылы суға салып қоямын. Осы жылы судың ішінде 10 минуттай тұру керек. Сол 10 минуттың ішінде бойындағы барлық құнды дәрумендерін сақтай отырып, пайда болатын, адамның ағзасына тигізер пайдасы орасан зор осындай эликсирді күнде мен ішіп отырамын. Уже міне, үшінші ай болды, екі мезгіл ішілуі тиіс та. Яғни бұл эликсир, мінекей, құрамында, құрамын айтатын болсам, эликсирдің құрамында белсендірілген кеуекті сұлы бар, тазартылған мед бар, имбирь бар және лимон бар. Бұл әйгілі француз дәрігері Катериннің рецептімен жасалынған. Ол кісі 120 жыл өмір сүрген екен. Жыл 12 ай, жылдың үш мезгілінде осы қоспаны ішкен екен. Ол кісі қартаймаған, ылғи да көтеріңкі көңіл күйде жүретін болған. Сондай әдемі болып, жасарып, қартаймай өмір сүруінің нәтижесі, құпиясы осы тіршілік сусынын ішкен екен. Мінекей, бұл тіршілік эликсир сусынының құрамында, өнімінің құрамында, ішінде, мінекей, мынадай ұнтақ жарма, мінекей, көрініп тұр ғой да. Осындай 7 граммдық өзінің қасығы бар, өлшемдік. Осы қасықпен екі мезгіл, таңертең, кешке екі қасығын ішеміз. Яғни мынау салмағы 370 грамм, бұл бір адамның бір айлық нормасы. Біздің компаниядағы енді сұлылардың ерекшелігін айтып кететін болсам, дүкен сөрелерінде, дәріхана сөрелерінде тұрған сұлылардан ерекшелігі: біздің сұлының сорты ерекше, арнайы дайындалған, баротермиялық өңдеуден өткен, қысқа ғана уақыттың ішінде бойында барлық құнды дәрумендері сақталынған. Және дүкен сөрелеріндегі, дәріханалардағы сұлыларды қайнатып пісірмесе, ашылмайды, біз іше алмаймыз ғой. Қайнатып пісірген кезде бойындағы бүкіл дәрумендер жойылып кетеді екен. Ал біздің сұлылардың ерекшелігі: қайнатып пісірудің қажеті жоқ, қайнаған жылы су керек. Сол қайнаған жылы судың ішінде, ол қайнаған жылы су бөлме температурасында 60 градусқа дейін салқындатылуы тиіс. Қайнаған жылы қанжылым судың ішінде салқындатылған дайын болады. Мінекей, 10 минут уақыттың ішінде дайын болатын осындай біздің эликсир сусынымызда. Енді біздің компанияда өте тамаша, ерекше, эксклюзивті табиғи отандық өнімдер таратылады ғой. Біздің компанияның өнімдері саумал және сұлы өнімдері да. Саумал, мінекей, бұл өзіміздің ата сусынымыз, табиғи саумал, құрамы байытылған, қазіргі таңда қазіргі технологиямен жасалынып жатырған осындай біздің мақтаныш саумал деген сусынымыз, сусынымыз, өніміміз бар да. Бұл қазіргі таңда жайлауға барып, бір ай, бір ай емес, тіпті бір аптада барып ішетін ешкімнің уақыты жоқ та. Жыл 12 ай осындай уақыты жоқ адамдарға керемет, таптырмайтын, өте сапалы, сапасы жоғары табиғи саумалымыз да. Біздің саумалды 0 жастан бастап барлық адамдардың ішуіне кеңес береміз. Бұл нағыз қорек, нағыз тамақ. Сіздің ағзаңыз күнбе-күн өзіне қажетті дәрумендерді алып отырғаннан кейін адамның бойында энергия пайда болады, денсаулығыңыз жақсарады, зат алмасу процесі қалыпқа келеді. Осындай біздің өнімдеріміз өте тамаша, теңдесі жоқ. Бізде Перфекті деген керемет иммунный модулятор бар. Енді Перфектінің құрамын айтып кететін болсам, құрамында белсендірілген кеуекті сұлы бар, саумал бар, инулин бар, спаржа бар, куркума бар, ресвератрол бар, Тибет тауында өсетін рейши, шитаки саңырауқұлақтарының сығындысы бар, Д3 дәрумені бар, фолий қышқылы бар, А дәрумені, С дәрумені, В дәрумендерінің топтамасы. Енді құрамы өте бай, теңдесі жоқ. Мағынасы Перфектінің дара дегенді білдіреді. Тарихта із қалдыратын, еш жерде қайталанбайтын табиғи иммунный модулятор. Өте сапасы жоғары, тамаша өнімдер да. Біздің компанияда мемлекетте тіркелген тіркеу номерлері бар, барлық құжаттары бар, сапасы өте жоғары. Енді біздің сұлы, мінекей, мынау Активатет деп аталады. Біздің компаниядағы таза сұлы. Бұл сұлының құрамында адамның бойындағы зат алмасу процесін қалыпқа келтіретін кремний деген макроэлементке өте бай. Кремний болмаса, адамның ағзасында ешқандай зат алмасу процесі болмайды екен. Оны қалай түсіндіруге болады? Кей адамдар өте толық болады да, кей адамдар өте арық болады. Яғни адамның бойындағы зат алмасу процесі дұрыс емес деген сөз. Адамның ішінде түрлі паразиттер болады, түрлі не бір жаңағы химиялық дәрілерді ішеміз да. Негізінде адам ауырған кезде, басымыз ауырса, анальгин ішеміз, тісіміз ауырса, кетанол ішеміз деген сияқты. Отравление болып жатсақ, угольмен ішімізді, жаңағы уголь деген дәрілер бар дәріханада, солармен ішімізді тазартып жатады екенбіз. Ол дұрыс емес. Адам бойындағы дерттен арылу үшін өзінің бойын табиғи жолмен тазалауы тиіс екен. Ол дәріні ішесіз, одно лечит, другой калечит дейміз да. Бір жеріңізді басқанмен, уақытша басқа ішкі құрылысыңызды бүлдіріп жатады да. Адамның ішіндегі шлак, токсиндер, біздің ішіміздегі құмдар, небір небір өттеріміздегі тастар, солардың барлығы осы химиялық дәрілердің әсерінен ішкі ішемізде, ішкі құрылысымызда пайда болады екен. Ал біздің өнімдерді пайдалану арқылы біздер әрқашанда табиғи жолмен тазарынады біздің ағзамыз. Және тазарынып қана қоймайды, өзіміздің ағзамызға қажетті барлық дәрумендерді бір мезгілде алып отырамыз. Мінекей, біздің өнімдеріміз өте сапалы, өте табиғи. Осы біздің компанияға биыл құрылғанына 3 жыл уақыт болады. Осы 3 жыл уақыттың ішінде қаншама адамның біздер алғысын алып, қаншама адамның шынайы рахметіне, шынайы алғысына бөленіп жатырмыз. Ол осы өнімдердің табиғилығында, табиғи екендігінде, құндылығында, маңыздылығында. Әр адам пайдаланған кезде түсінеді қаншалықты бұл өнімдердің адамның организміне беретін пайдасының орасан зор екендігін. Осындай табиғи өнімдерді пайдалану арқылы әр адам өзінің бойын тазалайды, өзіне қажетті, айтып отырмын ғой, өзіне қажетті организм күнбе күн дәруменді алып отырғаннан кейін, әрине, біздің бойымызда, ішкі құрылысымыздағы керек емес заттың бәрі сыртқа шығады, қажетті дәрумендерді бір мезгілде алып отырамыз. Сонда адамның бойында ерекше бір сергектік пайда болады, адамда бір ерекше энергия пайда болады. Сол өзіміздің алған әсерімізді біз әрқашанда неге жүрегіміз алып ұшып бөліскіміз келіп отырады? Яғни бұл өнімдердің құндылығы, маңыздылығы, адамның ағзасына беретін, денсаулығына беретін сондай керемет маңызын біздер әрқашанда айналамызбен бөліскіміз келіп тұрады. Мінекей, сіздердің денсаулықтарыңызды қалыпқа келтіретін, өмір жастарыңызды ұзартатын, әрқашанда ағзаңызға қажетті, организміңізге қажетті барлық дәрумендерге бай біздің Күннің шуағы компаниясында осындай ерекше табиғи өнімдеріміз бар. Барлық адамға қол жетімді, өнімдеріміз қымбат емес. Жыл 12 ай сіз саумал ішіп отыра аласыз үйіңізде отырып. Әркім өзінің отбасынан бастауы тиіс, өйткені біздің байлығымыз — біздің отбасымыз, біздің денсаулығымызда. Егер де сіздің денсаулығыңыз мықты болатын болса, отыңыздың басындағы адамдардың денсаулықтары, ең жақын адамдарымыз ғой, денсаулықтары мықты болатын болса, сіздер дәрігерге, дәріханаға қарай бармайтын болсаңыздар, ол керемет емес па да? Бұл нағыз байлық — денсаулық. Мінекей, біздің «Күннің шуағы» компаниясында осындай мықты табиғи өнімдеріміз бар. Бұл нағыз біздің ағзамыздың қорегі, нағыз тамағы. Пайдаланыңыздар, өмір жастарыңызды ұзартыңыздар, денсаулықтарыңызды нығайтыңыздар, бойларыңызға ерекше энергия сыйлаңыздар, ерекше көңіл күйде боласыздар. Тыңдағандарыңызға көп көп рахмет.